жасалған. Бастапқы мақсаты жаулардан қорғану. Қызықты факт: қорғанды жер бетіндегі ең үлкен айдаһар деп атайды. Екінші жеті кереметтің бірі Тадж-Махал, Үндістанда орналасқан. 17 ғасырда Шах-Джахан патша сүйікті әйелі Мумтаз Махалға арнап салдырған. Ақ мәрмәрден жасалған, биіктігі 73 метр. Әлемдегі ең әдемі махаббат символы. Қызықты факт: күннің шығуы мен батуы кезінде түсі өзгереді. Таңертең қызғылт, күндіз ақ, кешке алтын түсті болып көрінеді. Үшіншісі Рим Колизейі, Италияда орналасқан. Ежелгі Римдегі амфитеатр 50 мың адамға арналған. Мұнда гладиаторлар шайқасқан. Қызықты факт: кейде аренаны суға толтырып теңіз шайқасын жасаған. Төртінші жеті кереметтің бірі Петра қаласы, Иорданияда орналасқан. Қызыл тастарға қашалып жасалған көне қала. Қызғылт қала деп аталады. Қызықты факт: тастан жасалған сарайлар әлі күнге дейін мықтап сақталған. Бесінші жеті керемет бұл Христос құтқарушы мүсіні, Бразилияда орналасқан. Рио-де-Жанейро үстінде тау басында тұр. Биіктігі 38 метр. Қызықты факт: найзағай жиі соғады, кейде қолын кесіп кетеді. Жеті керемет бұл Чичен-Итса, Мексикада орналасқан. Майя өркениетінің көне қаласы. Әлемге әйгілі Кукулкан пирамидасы бар. Қызықты факт: күн мен түн теңелген кезде пирамиданың баспалдақтарына жыланның көлеңкесі түседі. Неге жетінші кереметке де жетіп қалдық. Жетінші керемет Мачу-Пикчу, Перуда орналасқан. Анд тауларында орналасқан ежелгі Инка қаласы. Биіктік таудағы құпиялы қала. Жоғалған қала деп аталады. Қызықты факт: ғалымдар оның қалай салынғанын әлі толық түсінбейді. Міне достар, бұл жаңа әлемнің жеті кереметі. Ал сіз қайсына барғыңыз келеді? Комментарийға жазыңыз. Лайк басып арнаға жазуды ұмытпаңыз. Алдағы уақытта қызықты видеолар шығатын болады.